Бүгін Ақордада мемлекет басшысы ТМД ұйымына мүше елдердің ішкі істер министрлерін қабылдады. Бұл құрам Астанада өтетін ішкі істер министрлерінің кеңесіне қатысу үшін жиналған. Кеңес барысында министрлер 2020 жылға дейінгі даму тұжырымдамасын бекітіп, бұған дейін қабылданған жемқорлыққа қарсы күрес бағдарламасының жүзеге асу барысын талқылайды. Елбасы әр мемлекет құқықтық тәртіптің сақталуына мүдделі, онсыз реформа елдің дамуы болмайды деді. Сондай ақ 3 жылдан бері Қазақстанда осы салада іргелі реформалардың жүзеге асырылып жатқанын айта келе, күштік құрылымдардың жұмыс саласын бағалаудың жаңа талабы жөнінде айтып берді. Ішкі істер органдарының өзге елдерге сәйкес құрылымдармен бірлескен әрекеті өте маңызды. Сондықтан мен ТМД кеңістігінде Интерполға балама құрылым жасақтауды ұсынған едім. Бұл тақырып әлі де талқыланатын болады. Егер сіздер қолдасаңыздар, осындай ұйым аясында қылмыспен, лаңкестікпен бірлесе отырып күресер едік.